Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı balalar, biz tağda bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin körkem sipatlarımen tanısu meclisimizde odan ara jalgastıramız. Ostan aldıngı sabahlarımızda biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin yer jürekliligi turalı. Ол өзінің отбасына нендей керемет жақсы қарым-қатынас жасайтындығы туралы. Ол тіпті тұрмысқа беретін қыздан да көбірек ұялшақ болғаны. Бірақ ол ешқашан хақты айтуға ұялмағаны. Екі іс болатын болса, екеуі де Аллаһтың алдында халал, дұрыс болатын болса, ол сол екі істің ең жеңілін таңдайтындығы. Өйткені ол өзінің үмметіне жеңілдікті қалайтындығы және ол өзінің сахабаларына Адамдарға қиындатпаңдар, жеңілдетіңдер, адамдарды қорқытпаңдар, адамдарға сүйіншілеңдер деп айтатын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның тағы да ұлы адамгершілік сипаттарынан бірі, ол Айша анамыз радиаллаху анху, Аллах оған разы болсын айтқандай, Аллаһтың елшісі ешқашан өзі үшін кек алмайтын. Яғни, егер біреу оның хақысын бұзатын болса, Егер ол оны біреу ұрсып жатса, немесе оған біреу тіл тигізіп жатса, зиян тигізіп жатса, ол кек алмайтын, ол кешіретін. Бірақ Аллаһтың діні, Аллаһтың шекаралары, Аллаһтың салған тыйымдары бұзылып жатса, ол сол үшін кек алатын. Өйткені ол Аллаһтың елшісі еді. Және Аллаһтың хаққысы, Аллаһтың діні бұзылған нәрсеге ол үндемей қарап тұруына болмайтын. Бірақ өзі үшін ешқашан кек алмайтын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Айша анамыз жеткізген хадисте ешқашан әлдебір тамақты сөккен, айыптаған емес. Яғни мына тамақ мынандай екен, мына тамақ мынандай екен деп ол тамаққа мін таққан емес дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам алдына алып келген тамақты егер ұнаса жейтін, ал егер ұнамаса жемей қоятын. Бірақ ешқашан тамақты сөкпейтін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сыйлықтарды қабыл алатын. Және егер ол сыйлық қабылдайтын болса, ол міндетті түрде оған қайырып, одан жақсы нәрсе беретін. Әрі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің сахабаларында да соны үйрететін. Егер сендерге әлдебіреу әлдебір жақсылық істесе, сендер оған дәл сондай жақсылықпен қайырыңдар деп. Ал егер ондай дәл сондай жақсылық істей алмасаңдар, немесе дәл сондай нәрсе таба алмасаңдар, онда оған дұға етіңдер. Сендер оған дұға ете беріңдер. Тіпті сондай жақсылықпен қайырдым деп ойлағандарыңа дейін дұға етіңдер деп айтатын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ешқашан садақа алмайтын және садақа жемейтін. Өйткені пайғамбарлар садақа алмайды. Әрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам арасында Мухаммадтың отбасы садақа ретінде берілген нәрсені алмайтын. Садақа ретінде берілген нәрсені жемейді деп айтатын. Әрі бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам келуден бұрынғы кітап иелерінің кітаптарында жазылып кеткен болатын. Сальман әл-Фариси деген парсы жерінен шыққан көптеген жылдар бойы христиан дінін ұстап, осындай пайғамбар келет деп күтіп жүріп, соны аңсап, іздеп жүріп, соған өзінің әлгі христиан дініндегі өзінің ұстаздары осындай жерден құрма ағаштары өсетін жерден, екі таудың арасында болатын жерден пайғамбар шығады. Оның белгілерінен ол сыйлықты алады, бірақ садақаны алмайды, жемейді деген сипаты бар. Және оның артында, жауырының артында пайғамбарлықтың мөрі бар, белгісі бар деп сол сипатты оған айтады. Әрі сол Сальман әл-Фариси сол жерге келеді, күтеді. Әл сол күтіп жүрген кезде, сондай пайғамбар келді деп айтқан кезде, ол асыға оның алдына барады да сынап көреді. Сөйтетте, мен өзінің жинаған сыйлықтарым құрма бар, басқа бар. Сөйтеді де, пайғамбар отырған мәжіліске келеді.
мен сендерге арнап осындай нәрсе садақа алып келіп едім дейді. Соны берсем сіздерге дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оны қабылдайды. Әкел деп. Сахабаларына айтады: "Жеңдерім надан" дейді. Бірақ өзі жемейді. Сол кезде Салман аль-Фариси міне бірінші сипат. Тура келіп тұр дейді. Ертеңіне ол тағы да құрма бар, басқа бар, тамақтар бар жинап келеді де, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мәжілісіне келіп, "Мен сендерге сыйлық алып келіп едім" дейді. "Сол сыйлықтан дәм татасыңдар ма" дейді. Немесе осы сияқты сөздерді айтады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оны қабылдайды. Және өзі жейді, және сахабаларға жеңдер деп айтады. Сол кезде Салман аль-Фариси пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның ахлил китаптардың кітаптарында айтылған сипатын көреді. Сөйтіп онда ең соңғы не қалады? Белгі. Сөйтіп ол оның ізінен жүгіріп жүріп баратқан кезде, бір жаназаға баратқан кезде, ол пайғамбарымыздың ізінен соны көргісі келгендей болып қалмайды. Сол кезде пайғамбарымыз соны сезеді. "Сен бір нәрсе көргің келіп тұр ма" дейді. "Әрине, иә" дейді. Сол кезде пайғамбарымыз оған артындағы пайғамбарлық мөрін көрсетеді. Сол кезде Салман аль-Фариси көзі айқын жетеді оның пайғамбар екендігі. Сөйтеді де исламды қабылдайды. Демек, пайғамбардың садақаны жемейтіні, сыйлықты жейтіні бұл ежелгі пайғамбарлық кітаптарда айтылып кеткен екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өте кішпейіл болған. Және ол қарапайым адам болған. Тіпті шөлден әлгі даладан келген арабтар сахабалармен отырған пайғамбарды мәжіліске келген кезде "Сендердің қайсыларың Мұхаммадсыңдар" деп сұрайтын болған. Яғни олардың сыртқы бейнесінен пайғамбар басқалардан бір ерекше болмаған. Яғни патшалар отыратын сияқты бір төрде биікте отырмайтын болған. Патшалар киінетін сияқты киінбейтін болған. Өте қарапайым болған. Аль-Асуат ибн Язид деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірде Айша анамыздан "Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үйде не істейтін еді" деп сұрайды. Сонда ол өзінің үйіндегілеріне, үй иелеріне үйдегі тұрмыстық жұмыстармен көмектесетін дейді. Ал намаздың уақыты келген кезде ол намазға кететін дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің киімін өзі жамайтын болған кейде. Кейде өзінің аяқ киімін өзі тігетін болған. Кейде тіпті ешкісін өзі сауатын болған. Сондай қарапайым кісі болған. Әлемдердің Раббысының бүкіл жер әлемге, бүкіл адамзатқа, бүкіл жын қауымына қиямет күнге дейін жіберген елшісі адамзаттың ең абзалы болса да, ешқашан не істемеген өзін бүйтіп тәкапарлықпен, ұлықтықпен ұстамаған. Ол қарапайым өмір сүрген. Уқба ибн Амир бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға бір кісі келіп, ол оған сөйлей бастады. Және сөйлеп жатқан кезде әлгі кісі дірілдей бастады. Оның пайғамбар екендігін біліп, сонда пайғамбарымыз оған: "Тыныштал, қорықпа, өйткені мен патша емеспін. Мен осы елде, осы мекенде кептірілген ет жеп жүрген бір әйелдің баласымын тек. Яғни сен сияқты мені де осы жерде жүрген бір кептірілген ет жеп жүрген бір әйел мені туды" деп айтқан. "Сондай әйелдің баласымын. Мен бір патша емеспін, менен қорқатындай" деп айтатын болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тіпті өзіне надан, білімсіз кісілер жаман сөздер айтатын болса, немесе бір ерсі қылық істейтін болса, көңіл бөлмейтін болған. Абу Хурайра деген сахабадан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірде өзінің сахабаларына: "Аллах тағала менен құрайштық мүшриктердің лағынеттерін және олардың жаман сөз айтып мені сөгулерін қалай бұр жіберетінін қарамайсыңдар ма" деп айтатын болған. Олар Музаммамды сөгеді, ал мен Музаммам емеспін, мен Мұхаммадпын деп айтатын. Не үшін пайғамбарымыз сөйтіп айтқан? Құрайштық кәпірлер, мүшриктер Мұхаммадты келемеждеп, Мұхаммад деген сөз мақтаулы деген сөзді білдіреді. Олар келемеждеп, ол Мұхаммад емес, ол Музаммам. Яғни ол не? Мақталмайтын, айыпталатын, сөгілетін
деген мағынада айтатын. Музаммамға қараңдаршы, Музаммамды көрдіңдер ма? Музаммам не істеп жүр екен деп айтатын. Музаммамды Аллах лағынеттесін деп айтатын. Және пайғамбарымыз осыны айтып тұр. Олар Музаммамды сөгеді, олар Музаммамды лағынеттейді, олар Музаммамды кемсітеді. Ал мен Музаммам емеспін, мен Мухаммадпын дейтін. Көрмейсіңдер ме Аллах тағала менен олардың сөгулерін, лағынеттерін қалайша бұрып жіберді дейтін. Сөйтіп ол надандарға, өзіне тіл тигізетіндерге көңіл бөлмейтін. Ол өте шыншыл адам болатын. Ешқашан пайғамбарлыққа дейін де, пайғамбарлықтан кейін де ешбір жағдайда ешқашан өтірік айтқан емес. Ол шыншылдығы ең кәміл дәрежедегі шыншыл болған. Сондықтан да Алла Тағала оған осы бүкіл адамзатқа жіберген өзінің жолдауын сеніп тапсырған. Абдуллах ибн Масуд деген пайғамбарымыздың сахабасы бізге шыншыл және сенімге лайық пайғамбар жеткізді деп хадистерін бастайды екен. Ол өзінің қызметшілеріне өте жұмсақ қарайтын, кешірімділікпен қарайтын. Анас деп өткен сабақтарымызда біз біз онымен танысқан пайғамбарымыздың қызметшісі жас бала болды. Сол былай деп айтады екен. Мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға 10 жыл қызмет еттім. Және ол бірде бір рет маған уф деп айтқан емес. Мен егер әлде бір нәрсені дұрыс істемесем де, сен неменеге осыны істедің деп маған айтпаған дейді. Әрі егер мен әлде бір нәрсені істемесем, істеу керек болған нәрсені, ол маған бірде бір рет сен неменеге мынаны істемедің деп айтпаған дейді. Міне біздің пайғамбарымыз, сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам осындай керемет адамгершілік сипаттарға ие болған екен. Келесі сабақтарымызда біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның басқа сахабалардан өзінің сыртқы бейнесімен немесе басқа сипаттармен ерекшеленбегенін, ол қандай нан жегенін, ол дүние құмар болмағанын, ол ешқашан ешкімді сөкпегенін, оның алақандары жұмсақ болғанын, осылардың барлығын біз келесі сабағымызда танысатын боламыз. Аса жоғары Раббымыздан бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға деген сүйіспеншілік, жақсы көру орнатуын біздің жүрегімізге. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам туралы сабақ айтылып жатқан кезде біз сол сабақты сүйіп, жақсы көріп тыңдауымызды нәсіп етуін сұраймыз. Міне кейбір адамдар Роналдо туралы немесе басқалар туралы мақтауға лайық емес адамдар туралы біреудің тұмсығын бұзып жатқан немесе әшейін доп қуып сол допты бір екі бағананың арасына салғандығы үшін бүкіл басқа адамдар соған қошеметтеп жатқан адамдар туралы бір нәрселер айтып жатса, соларға бүкіл қызығушылығымен, жан тәнімен қарап, соларды сүйіп, үйлеріне суреттерін іліп қойып, ондайлардан емес. Бізді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтылып жатқан кезде соны сүйіспеншілікпен тыңдайтын, соның тарихын, соның өмірбаянын, оның сахабаларын айтып жатқан кезде сахабалардың өмірбаянын сүйіспеншілікпен тыңдайтын, соларға ұқсауға тырысатын қауым болуымызды нәсіп етуін сұраймыз. Субханак Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк.